Талдықорғанда 88 отбасы жаңа пәтердің кілтін алды. Қуаныш иелерінің барлығы баспана кезегін ұзақ күткен мүгедек жандар мен зейнеткерлер. Бұрынғы Арман зауытының қарамағында болған ғимарат бірнеше жылдан бері қараусыз тұрыпты. Оны тұрғын үйге айналдыру үшін жергілікті бюджеттен 470 миллион теңгеде қаражат жұмсалған. Сөйтіп жыл басынан бері облыс орталығында 238 пәтерден тұратын 4 үй пайдалануға берілді. Таяу арада тағы 9 үй қолданысқа берілмек, оларға 508 отбасы қоныстанады деп күтілуде. Екі баламен пәтер жалдап тұрдым 10 жыл бойы. Бүгінгі қуанышымда шексіз өте ризамын. Елбасымызға осындай мүгедек жандарға пәтер бөліп халықтың жағдайын ойлап отырғанына барлық қуаныш иелерін бүгінгі қоныс тойларымен құттықтаймын. 12 жыл күтіп бүгінгі күні баспанаға жеттік. Соған өте қуаныштымын әке. Жаңа жылды бұйырса осы жаңа баспанада қарсы аламыз.